Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстанның экономикалық бағыт-бағдар атты Қазақстан халқына жолдауында еліміздің ауыл шаруашылық өнімдерінің көлемін және оның қосымша құнын арттыру қажет. Бұл стратегиялық міндет деп атап өтіп, саланы дамытудың негізгі бағыттарын айқындап берген болатын. Осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстар жайында ауыл шаруашылығы басқармасының басшысының міндетін атқарушы Нұржан Мұқашев баспасөз алаңында баяндады. Биылғы жылы негізгі бағыттарды жүзеге асыру мақсатында өңірді ауыл шаруашылығында бәсекеге қабілетті өнім өндіру мен агроөнеркәсіп кешені жүйесін тиімді жүргізу бойынша бірқатар ілкімді жұмыстар атқарылған. Мәселен, облыстың ауыл шаруашылығы саласын дамытуға 81 миллиард теңге бөлініп, бүгінгі күні 10 мыңнан астам ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне қолдау көрсетілген. Жыл басынан бері салада 498,16 миллиард теңгенің өнімі өндірілсе, оның ішінде егін шаруашылығына 317,9 миллиард теңге, мал шаруашылығында 180,3 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Одан бөлек ауыл шаруашылығы негіз капиталына 35,1 миллиард теңге инвестиция тартылды. Тамақ өнімдері өндірісі негіз капиталына 3,5 миллиард теңге инвестиция салынды. 2023 жылы ауыл шаруашылығы дақылдарының егістік алқабы 362 мың гектарға жетіп, 6,5 мың гектарға артқан болатын. Биылғы жылы 380 мың гектар масақты дән дақылдарын егін орағына түсіп, әр гектардан алынған орташа өнім 9,6 центнер құрады, және 362-де 3000 тонна астық бастырылды. Жоғарғы өнімге қол жеткізудің негізі ол ауыл шаруашылығы техникаларының жаңаруы. Өңірде жыл басынан бері 1543 дана техникалар алынып, 12,2%-ға жаңартылған. Ағымдағы жылы сыйымдылығы 4000 тоннаны құрайтын екі көкөніс сақтау қоймасы іске қосылды. Қазіргі таңда жеке секторларды қоспағанда облыс аумағында орналасқан 159 қоймада 161,1 мың тонна азық-түлік және көкөніс өнімдері сақталуда. Оның ішінде 3580 тонна картоп, 4920 тонна сәбіз, 144730 тонна пияз және 7,8 мың тонна азық-түлік өнімдері бар. Сонымен қатар ауыл аманаты жобасы іске асырылған 24 ауылдық округте мал басы 26%-ға, ет өндірісі 39%-ға, сүт өндірісі 19%-ға артты. Соған сәйкес атаулы әлеуметтік көмек алушылардың саны 1214 адамға қысқарған. Жалпы президент құлағдар болып үкімет қолдаған жоба бүгінде республикалық деңгейде қолға алынып, барлық облыстарда жүзеге асырылуда. Қасымжан Байкүшіков, Ермек Асаубаев, Айқын Ақпарат.